Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Су тасқыннан зардап шеккен көппекті тұрғындары жаңа баспаналарына қоныстанды. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары өз еркімен қызметінен кетті. Шахтер және Сарыарқа клубтарының қаржы мәселелері облыс әкімдігінде талқыланды. Себебі әлі белгісіз, су тасқыннан зардап шеккен көкпекті тұрғындары жаңа баспаналарына қоныстанды. Бүгін Кеншілер аймағының басшысы үйлері қайта құрылған 49 отбасымен арнайы кездесіп қайтты. 5 адамды жазым етіп, тағы 9-ын жарақаттаған табиғат апатына қатысты қылмыстық іс осыдан 5 ай бұрын қозғалса да, әлі күнге дейін бұрынғы орнынан мызғымай тұр. Десе де жергілікті билік мойнына алған бар шығынды уақытылы өтеп, өз сөзінде тұрды. Әріптесім Гүлназия Мирханқызы толығырақ. Елді дүрсілкіндірген көкпектідегі су тасқыннан зардап шеккендердің бірі Асқар Мирғалиевтің жанұясы 65 шаршы метрлік жылы баспанасын бір күнде жоғалтып, жарты жылдай жатақхананы да паналаған осылар. Құрылыстың басқасында өзі болған отағасы кәріз құбырлары заман талабына сай үй ішінде болғанына да риза. Екінші әкімдерге рахмет, мынау район әкімдерінің заңдарына рахмет. Мен уже ол кісілердің жолдас сияқты болып кеттім, күнде көремін. Асқар, не болып отыр, нәтиже қалай деп фундаментті көтердік. Тағы бір келіп кіріп, Асқар қалай, әйнекке дейін қалады, осыны көріп отырады, жиі-жиі келіп тексеріп отырды. 271 нысанды талқандаған су тасқыны 118 миллион теңге көлеміндегі тұрмыстық техниканы жарамсыз еткен болатын. 58 отбасын дымсыз қалдырып, талайын аурухананың темір төсегіне таңған еді. 5 адам қаза тапты. Оның ішінде Ұлы Отан соғысынан аман келген ардагеріміз де бар. 167 үй күрделі жөндеу жұмыстарын талап етсе, оған қазынадан 618 миллионнан астам қаражат бөлінген. Алайда облыс басшысы сол қомақты соманың жетпегенін де жасырмады. Осы үйлерге бұрын болмаған ішке су кіргізілді. Оның үстінен канализация өткізілді. Ол, мысалы, осы үйлердің көбісінде болған жоқ бұрын. Ол жаңағы аудандық бюджет арқылы, жаңағы өздеріңіз білетін бағдарлама, ақбұлақ бағдарламасы бар, сол арқылы. Құлаған үйлердің кірпіші қаланып, әр отбасына қазынадан қаражат бөлініп жұбатылса да, 5 айдан бері тексеріс жүргізуші органдар су тасқынының не себепті орын алғанын әлі жарияламай келеді. Гүлназия Мирханқызы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары өз еркімен қызметінен кетті. Кеншілер аймағындағы жоғарғы лауазымына Жандос Әбішев тағайындалды. Бүгін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков актив жиынын өткізіп, онда өңірдегі кадрлық ауыс-түйістер туралы мәлімдеді. Жиынды ашқан өңір басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков облыс активінде өзінің жаңа орынбасары Жандос Әбішевті таныстырды. Жаңа орынбасар өңіріміздегі бірқатар қызметтерге басшылық еткен. Соңғы тағайындауға дейін Жандос Әбішев жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы қызметін атқарып келген болатын. Сіздерді кадр жағынан өзгерістер болуына байланысты жинап отырмын. Менің орынбасарым басқа қызметке ауысына байланысты қызметтен босатуға өтініш жазған болатын. Бірнеше үкіметкердің ішінен президент әкімшілігі келісімімен менің өкіміммен Жандос Әбішев орынбасарым болып тағайындалды. Жандос Ақыл Серікұлы Әбішев 1973 жылы 2 ақпанда Қарағанды облысы Қарқаралы қаласында дүниеге келген. Үш жоғары білімі бар. 1994 жылдан бері мемлекеттік қызметте. 1998-2005 жылдар аралығында бірнеше басқарма басшысы, басқарма орынбасары қызметтерін атқарды. 2005 жылдан бастап 2012 жыл аралығында Қарағанды облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бастығы болып қызмет атқарды. 2012 жылы Қарағанды облысы әкімінің кеңесшісі болды. 2012 жылдан бастап 2013 жыл аралығында Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің Қазақстан халық ассамблеясы хатшылығының инспекторы қызметін атқарды. Сөз алған Жандос Әбішев өзіне үлкен үміт артып, жоғары лауазымды орынға лайық деп таныған президент әкімшілігі мен облыс әкіміне алғыс білдіріп, сенімдерін ақтауға тырысатынын жеткізді. Құрметті әріптестер, президент әкімшілігінің келісім беріп, осы жауапты лауазымға тағайындаған үшін үлкен рахметімді, алғысымды айтамын. Оны ақтаймын деп сізді сендіремін. Осы мемлекеттік қызметте тапқан білімімді, тәжірибемді осы салаға салып, жақсы нәтижелерге жетем деп ойлаймын. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жаңа орынбасарына атқарар міндеттер айқын. Ендігі жерде ел болашағы үшін бірлесе жұмыс атқару керектігін атап өтті. Жандос Әбішев жүктелген міндетті сапалы орындауға уәде етті. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер және Сарыарқа клубтарының қаржы мәселелері облыс әкімдігінде талқыланды. 2 жылдан бері облыстық бюджеттен қаржыланған Шахтер клубы спортшылардың еңбек ақысын жақындағана өтеген көрінеді.
Республика біріншілігінде орынға іліккен Шахтер алдағы уақытта бірінші үштікке кіруді көздеп отыр екен. Екі жылдан бері қазынаның ақшасын үйлестіріп жұмсамағанына көңілі толмаған аймақ басшысы жиынды қатаң сөгіспен ашты. Нұрмұхамет Әбдібеков осы күнге дейін спортшыларға бөлінген қаражатты әсіресе салықтың төленбегеніне наразы. Ал клуб басшысы ақшаға тірелген мәселелер жақында түзеледі деп ақталды. Кемшіліктер болып жатады деп ойлаймын. Оның ішінде қаржы мәселесі әрине бұл футбол ойыны болғаннан кейін бұл жерде де әртүрлі шығындар бар. Жаңағы сапарлар бар деген сияқты жарысқа қатысулар бар, сондықтан жетіспеушіліктер болды қаржы мәселесі, бірақ қазір мүмкіншілікті пайдаланып облыстың депутаттарына, облыс әкіміне, жанкүйерлерге жалпы рахметімізді айтамыз Шахтер клубының атынан. Алдағы уақытта Шахтер өте жақсы ойын көрсетеді деп ойлаймын. Ойыншылар алдағы кезекте Қазақстан чемпионатында өнер көрсететін болады. Европа лигасының іріктеуіне ілікпей қалған спортшылар дайындықта бар күшімізді саламыз деп сендірді. Ал биылғы маусымда 6-4 есебімен жеңіске жеткен Сарыарқа хоккей клубының ойыншыларымен кездескен аймақ басшысы олардың алдағы қойған мақсаттарымен танысты. Сонымен бірге Нұрмұхамет Әбдібеков табыстардың әрі қарай жалғаса беруіне тілек білдірді. Бастаған маусымдарын осы қарқымен өтіп, жеңістерін мен табыстарын көбейе берсін. Ең бастысы дендерін сау болсын. Облыс жұртшылығы әрдайым сіздерге қолдау көрсетуден жалықпайды. Біз де бар көмегімізді аянбай төгеміз. Спортшылармен кездесу соңында қос клуб мүшелері аймақ басшысына естелік ретінде Қазақтың киелі жеті санын бастырған жидемен доп және хоккей кубогын сыйға тартты. Аймас Ағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1-ші қарағанда телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізден бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттары жылу электр орталығына арнайы барды. Халық қалаулылары мекеменің алдағы жылу маусымына дайындық жұмыстарымен және қосымша салынып жатқан ғимарат жұмыстарымен танысты. Шарада болып қайтқан тілші тарқатсын. Халық қалаулылары алғашқы сапарында салынып жатқан кешенді құрылыспен танысты. Қарағанды энергоцентр 2012 жылы 3-ші жылу орталығын кеңейтуді қолға алған. Онда жаңа жылу қазандығы мен арнайы құрылғылар, энергетикалық құралдар жаңа ғимаратта орналаспақ. Мұндағы энергоблок әлемдегі ең сапалы технологиямен жабдықталады. Сондай-ақ арнайы стандарт бойынша экологиялық талаптар да ескеріледі. 2012-2015 жылдарға жоспарланған жобаны қытайлық компания атқаруда. Кешен іске қосылғанда 110 ватттық қуатпен жұмыс істемек. Это минимум еще где-то. Бұл аз дегенде жылу электр орталыға 500 калория қуат жылу бөлу керек. Сіздер де алдағы уақытта қаладағы жылуды қажет ететін өндіріспен тұрғын үйлердің көбейіп келе жатқанын ескерулеріңіз керек. Ағымдағы жылы Қарағанды энергоцентрге бюджеттен 5 миллиард теңгеге жуық қайта жөндеу жұмысына 3-ші жылу орталығын кеңейтуге 13 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бүгінде 1-ші 3-ші жылу орталықтарына қайта жөндеу жұмыстары жасалуда. Екі кезең бойынша бензинмен жылытатын жылу қазандығына 13 миллиардтан астам теңге жұмсалды. Негізгі жұмыстардың барлығы инвестиция тарту арқылы атқарылуда.
мекеменің өз күшімен және мердігерлер жаңғырту шараларын жүргізуде атқарылған істердің барлығы алдағы комиссия отырысы мен сессияда талқыланады. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнас. Ұлттық отбасы күнінде Қарағанды облыстық Жас Отан жастар қанаты мен облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы аймақтық перзентханада болды. Жас аналарды құттықтап келген қонақтар оларға сыйлықтар сыйлады. Ұлттық отбасы күні елімізде 2011 жылдан бастап аталы өтуде. Қарағанды облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қызметкерлері мен жас отандықтар аймақтық перзентханада бүгін ғана дүниеге келген 18 сәби мен анасына сыйлықтар тапсырды. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сізді бүгін партия, Нұр Отан партиясы атынан облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы атынан осы Ванис әкімшілігі атынан осындай тамаша мейраммен құттықтаймыз. Денсаулығыңыз, өзіңіздің денсаулығыңыз мықты болсын. Бүгінде Қарағанды облысында бүкіл перзентханаларда, емдеу мекемелерінде де осындай үлкен іс-шаралар өткізілуде. Жанұяның институтын біз жоғары мәртебеге көтеруіміз керек. Жанұяда жақсы балалар өсіп тәрбиелену керек. Сондықтан мына облыстық перинаталдық орталыққа келіп бүгін жаңа нәресте туған әйелдерді осы мерекемен құттықтап үстіндеміз. Бүгінде перинаталды орталықта 150-ге тарта аналар емделуде. Олардың бәрі заманауи техникамен жабдықталған аурухананың құрал жабдықтарымен тексеріліп, үнемі дәрігердің бақылауында болады. Өмірге торсықтай ұла келген әсел де мерекемен құттықтап келген жандар мен дәрігерлердің қызметіне өте риза. Үстік дәрігерлер өте жақсы, ұнады бізге. Сіздерге де рахмет. Осылай келіп, құттықтап, сыйлықтар беріп жатқандарыңызға көңіл бөліп, әрбір ата-аналарға, сол күлі ата-ана осы жерде жатқандарға үлкен-үлкен денсаулық тілеймін. Аман есен шықсын деймін. Тіршіліктің бастауы ана екендігін ескеріп, мемлекет науқандатпай-ақ, демографиялық жағдайға баса назар аудару қажет дейді дәрігерлер. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнас. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды қалалық әкімшілігінде аула тазалығы, коммуналдық шаруашылықтардың қызметі, пәтер иелері кооперативінің жұмыстары талқыланды. Қала әкімі сала басшылары мен аудан әкімдерінің баяндамаларын тыңдап, тиісті тапсырмалар берді. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіровтың айтуынша, қала ішін жасыл желекпен көмкеруге қаржы бөлінеді, ал нәтижесінде тақыр жердің өзі ғана қалады. Сондай-ақ пәтер иелері кооперативі өзінің қарамағындағы аулаларды таза ұстауға қажет. Біз ағаштарды аз отырғызып, жақсы күтім жасауымыз керек. Себебі ақша бөлеміз, көшеттерді отырғызамыз. Ал соңында жоспарымыз бос қиялға айналады. Егер сол жоспарға қарайтын болсақ, ендігі қаламыз баққа айналар еді. Қаладағы жердің бәрі жекеменшікке өтіп кеткен. Бос жер жоқ. Ал сенбілікте немесе тағы сондай қоғамдық жұмыстарға тартылған студенттер, оқушылар сол аулаларды тазалап жүреді. Ол үшін тәртіп сақшылары аула тазалығын сақтамаған меншік иелерін заңды түрде міндеттеу керек. Бізде пәтер иелер кооперативі, коммуналдық шаруашылық басшыларына бәріне аула тазалығы туралы айтылды. Саябақтардың басшыларымен бірлесіп жұмыс істейміз. Сенбілік уақыты ақпарат құралдарында жарияланады. Аула тазалығына көшені абаттандыруға тек мемлекеттік мекемелер ғана емес, кәсіпкерлер мен қарапайым тұрғындар да атсалысуға жет. Көшеміздің таза әрі жасыл баққа айналуы өзімізге пайдалы дейді әкімшілік қызметкерлері. Аудан аумағында 23 метр учаскелік жер бұзылған ғимарат құрылыс қалдықтары бар. Аудандағы кәсіпорындармен, пәтер иелері кооперативтермен жұмыстар жасалуда. Сенбіліктер ұйымдастырылып, мемлекеттік мекемелер, коммерциялық ұйымдар да шараларға қатысып келеді. Сенбілік уақыты ақпарат құралдарында жарияланып, әрбір тұрғын кәсіпорындар мен жеке кәсібиелері сенбілікке қатысуы тиіс. Және жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан мекемелер де тазалық сақтауға жет. Сала басшыларына қала әкімі тапсырма беріп, абаттандыруға бір ауыздан атсалысу қажеттігін атап өтті. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнас. Отан отбасынан басталады. Биылғы жылы отбасы күніне орай қаламыздың өнегелі 6 жұбы қазақтың салт дәстүрлерін Саржело кинотеатрының сахнасында көрсетті. Бір шаңырақта көп жылдар бойы отасқан ерлі зайыптылар отбасының бірлігі мен түсіністігін жастарға насихаттады. Орынбековтар отбасы осыдан 53 жыл бұрын отау құрған екен. Бүгінде 8 баласынан 30-ға жуық немере сүйіп отыр. Жасынан қоғамға араласқан азаматтың қаламызға да еңбегі сіңген. Бала тәрбиесін әйеліне жүктеген отағасы орталарындағы түсіністіктің арқасында шаңырағымыз шайқалмады дейді. Бұндай 53 жыл бірге тұруымызға себепкер болған екеуміздің бір-бірімізді түсініп, бір-бірімізді тыңдап, балаларымызды тәрбиелеп, оқытып,
сүнгенімізде. Әр отбасы отанымыздың тірегі болғандықтан, олардың қызметі ашы мен тұшыны бірге көрген өмірлері жайлы үзінді. Жас ұрпаққа үлкен үлгі дейді ұйымдастырушылар. Биыл екінші рет өткізіліп отырған игі шараға 6 бірдей жанұя атсалысып отыр. Ерекше бір көңіл бөлгеніміз, жастар да соны білсін, жастар да үйренсін, жастар да бір ертең бір жанұя болған екен, семья құрғаннан кейін біз де осындай болашақта Гауһар тойға, алтын тойға жетеміз деген бір алдарына мақсат қойса, осы бүгінгі үлкен әкелерінің, аталарының, әжелерінің көріп, мен ойлаймын, ол да бір үлкен бақыт, ол да бір үлкен жетістік. Отбасын құру әр адамның парызы, ал шаңырақты шайқалтпай, сол үйдің түтінін тұтатып отыру әйел затына байланысты дейді Рымбала Омарбекова. Сондықтан да сахнада көрсетілген әр салт-дәстүр мен ұлттық құндылықтарда барынша аналарымыз қатысты. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.